Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Қазақ-француз қатынасының жаңа кезеңі басталды. Парижге мемлекеттік сапармен барған президент Қасым-Жомарт Тоқаев екі ел қатынасына осылай деп баға берді. Франция Қазақстанға ең көп инвестиция салған Еуропадағы ірінің бірі. Бұл жолда қазақ басшысы әріптесі Макронмен келіссөз жүргізді. Машина жасау, көлік логистика, ауыл шаруашылығы, энергетика, өнеркәсіптік кооперация салаларындағы ынтымақтастық егжей-тегжейлі талқыланды. Кәрі құрлықтағы серіктес қазақ делегациясын құшақ жая қарсы алды. Елисей сарайынан әріптесім Бекзат Аманов толығырақ айтады. Франция қалталы инвесторлар мен жоғары технология тоқытқан жаһанның ірі державасы. Экономика қуаты бойынша Еуроодақта 2-ші, ал әлемде 7-ші орында тұр. Оған қоса Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшесі үлкен жетіліктің де құрамына кіреді. Қысқасы, тұтас жаһан тағдыр шешті таңдау алдында Парижбен санасады. Сол үшін бұл елмен берік байланыс бізге де маңызды. Франция билігі Қасым-Жомарт Тоқаевты бар сән салтанатымен қарсы алды. Әуежайдан резиденцияға дейін әзірлікте мін жоқ. Париждің қауіпсіздігі күшейіп, орталық көшелерінде көк ту желбіреді. Қазақ басшысының құрметіне атты әскер көшеге шығып, шаһар іші оркестр әніне толды. Президенттің мемлекеттік сапары осы тарихи ғимаратта басталады. Бұл жергілікті халық қастер ұстатын сарай. Соғыс ардагерлеріне қамқорлық жасау үшін салынған ғимаратта ұлы француз билеушісі Наполеонның сүйегі сақталған. Міне осындай тарихи алаңда сарбаздар қазақ делегациясы үшін сап түзеді. Ал Қасым-Жомарт Тоқаевты Франция президенті Эммануэль Макрон жеке қарсы алды. Ресми рәсімде әскерилер шеру жасап салтанат құрды. Бұл қазақ делегациясына деген құрмет. Ең қызығы қарсы алу рәсімі екі кезеңнен тұрып Елисей сарайында жалғасты. Франция президенті осы резиденцияда отырады. Макрон қазақ басшысын мұнда да өз қарсы алды. Ескере кететін жайт, Париж қонақтың бәріне бірдей жоғары қошемет көрсетпейді. Мұндай құрметті биыл тек Ұлыбритания мен Бельгия билеушілері ғана көрді. Енді осы қатарға қазақ басшысы қосылып отыр. Бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаһан саясатындағы салмағы мен екі елдің тығыз қатынасының көрінісі. Әр кездесу сайын тараптар арасында достық рәуіш пен серіктестік рай сезіледі. Президенттер келіссөзді бірден кеңейтілген құрамда бастады. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл сапарды Қазақстан мен Франция арасындағы стратегиялық серіктестіктің жаңа белесіне балады. Ал Макрон сіздің арқаңызда серіктестік айтарлықтай нығайды деді. Бір-біріне жылу лебіз таныта отырып, машина жасау, көлік логистика, ауыл шаруашылығы, энергетика сынды салалардағы әріптестік жайын егжей-тегжейлі талқылады. Кейін журналистерге бірлескен мәлімдеме жасады. Қадірлі досым, ең алдымен сізге мемлекеттік сапармен келуге шақырғаныңыз үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Ерекше қонақжайлық көрсетіп жатқан француз халқына алғыс айтамын. Бұл екі ел арасындағы берік достық пен өзара тілеулестік ниеттің айқын көрінісі. Біз үшін осы сапардың маңызы зор. Франция Қазақстанның Еуропадағы жақын әрі сенімді серіктесі. Былтыр екі елдің сауда айналымы 4,2 миллиард доллар болған, ал биыл осы мезені жыл толтырмай 9 айда бағындырдық. Демек, қатынасқа қарқын қосылып келеді. Франция еліміздің 6-шы ірі инвесторы. Жергілікті компаниялар ел экономикасына 20 миллиард долларға жуық қаржы салды. Оның ішінде Alstom, Total Energies, Air Liquide, Arano, Visca, Danone сынды алпауыттар бар. Біз Қазақстан нарығында жұмыс істеуге ниеті бар француз компаниялары үшін қолайлы жағдай жасауға дайынбыз. Бүгін бірқатар үкімет аралық және коммерциялық құжатқа қол қойылады. Оның барлығы мемлекеттеріміздің мүддесіне сай келеді. Бұл құжаттар екі ел үшін де пайдалы болмақ. Жалпы сапар аясында бірнеше инвестициялық келісімдер жасау жоспарланған. Қазақстан мен Франция тек саудада ғана серіктес емес, мәдени ынтымақтастықты да арттыруды жоспарлап отыр. Президент мәдени гуманитарлық ықпалдастықты қазақ-француз қатынасының алтын арқауы деп бағалап, осы бағыттағы ынтымақтастықты нығайту өте маңызды екенін атап өтті. Мәдениет, білім, ғылым, археология, архив, спорт саласында бірлескен жобаларды жүзеге асыруға айрықша назар аударамыз. Кеше ғана әлемге әйгілі Геме мұражайында Қазақстан ұлы дала жауһарлары атты көрме ашылды. Бұл көрмеде еліміздің тарихи, мәдени және археологиялық құндылықтарын дәріптейтін жәдігерлер бар.
саяси серіктестікте де серпін бар. Бұл туралы Эммануэль Макрон айтты. Ол Қазақстан Францияға әрдайым арқа сүйесе болады деп шынайы достықтың лебізін білдірді. Екі елдің халықаралық және аймақтық проблемаларға қатысты ұстамдары ұқсас. Яғни Біріккен Ұлттар ұйымы жарғысын сақтау, соның ішінде территориялық тұтастықты құрметтеу және адам құқығын қорғау қағидаттарын берік ұстанады. Екі жақты қатынастарды одан әрі нығайту ұзақ мерзімді перспективадағы орнықты және табысты серіктестікке негіз қалап, екі елдің өсіп өркендеуіне жол ашады. Мемлекеттік сапар аясында Қазақстан мен Франция президенттері стратегиялық серіктестікті одан әрі жандандыруға бағытталған бірлескен декларация қабылдады. Сондай-ақ 36 құжатқа қол қойды. Оның ішінде жалпы сомасы 2,2 миллиард долларды құрайтын бір үкімет аралық, 21 ведомствоаралық және 14 коммерциялық құжат бар. Толықтай сомасы 2,2 миллиард теңгені құрайды. 2,2 миллиард теңге ол цифрландыру саласында, фармацевтика саласында индустриялық жобаларымыз бар. Франция негізі айтқанда Қазақстанның Европадан ірі инвестор. Президенттер брифингте достық сөзін жиі айтты. Саясат тілінде емес, достық тілінде сөйлесті. Жылы рай ресми рәсімнен кейін де жалғасты. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Эммануэль Макрон Елисей сарайының бағында серуендеді. Олар қасына Жюль және Жанна атты тазыларды ертіп шықты. Бұл асыл тұқымды тазыларды былтыр Қасым-Жомарт Тоқаев сыйға тартқан болатын. Париж қаласында бүгін Қазақтың жеті қазынасының бірі Құмай тазымызды бәріміз тазларымызды тамашаладық. Күйлері өте жақсы. Осы ағымдағы жылдың басында екі тазы жан мүшелерді сыйға тартып отқан кезде нұсқаулар болды. Оларды қалай дұрыс тамақтандыру керек екенін, қалай бағып қағу керек екенін, сол жаңағы нұсқаулардың бәрі орындалған көріп тұрмыз. Тазылардың күйлері өте жақсы. Ал келіссөзден кейін Қазақстан мен Франция президенттері Гиме Азиялық өнер музейіне барды. Мұнда Қазақстан ұлы дала жауһарлары көрмесі өтіп жатыр. Экспозицияда Қазақстан тарихының негізгі кезеңдерін қамтитын артефактілер ұсынылған. Атап айтсақ, тобыл ойшылы мүсіні Ботай мәдениеті бейнеленген. Алтын адам, әшекейлері мен балбал тастар қойылды. Сондай-ақ Қазыбек бидің шапаны Қазақ хандығы мен қазіргі Қазақстанның қалыптасу тарихынан сыр шертеді. Бекзат Аманов, Ержан Қанапиялы, Дулат Ентебеков, Президент Телерадио кешенінің көмегімен. Қазақстан мен Франция бірлесіп жасанды интеллект мектебін ашады. Қос ел білім-ғылым саласындағы ынтымақтастықты жаңа деңгейге шығаруға ниетті. Сондай-ақ энергетика һәм өңдеу өнеркәсібінде бірлескен жобаларды қолға алмақ. Ғарыш саласына қатысты уағдаластық та бар. Бұл үшін франциялық Airbus компаниясы өз технологиясын ұсынуға дайын. Екі тараптың бизнес өкілдері Францияда бас қосып, перспективті бағыттарды талқылады. Отырысқа президент Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Бұл Қазақстан мен Францияның қалталы кәсіпкерлері. Аузынайға білеген бизнесінің серкелері бүгін дөңгелек үстелде бас қосты. Еуропалықтар терең өңдеу өнеркәсібін ұршықша үйреді. Оның үстіне өндіріске жоғары технология енгізу жағынан өзгелерден көшілгері. Ал бізде шикізаттың мол қоры бар. Алпауыттардың Орталық Азия нарығына қызығушылығының бірден бір себебі осы. Мұнда қаймана қазақтың да мүддесі бар. Сол үшін ордалы отырысқа Қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев келді. Біз Францияның Орталық Азиядағы негізгі сауда экономикалық және инвестициялық серіктесі болғанымызға қуаныштымыз. Францияның аталған аймақпен сауда саттығының 80% Қазақстанға тиесілі. Биыл екі жақты сауда айналымы 45%-ға ұлғайды. Біз бұл үдерістің сақталғанын қалаймыз. Франция мен серіктес атанған ұлт ұтылмайды. Кейінгі кезде қатынасқа қарқын қосу арқылы бізде мұны іс жүзінде түсіне бастадық. Биыл Парижден тартылған тікелей инвестиция көлемі 15% артып 900 миллион долларға жуықтады. Бұл рекордтық көрсеткіш. Қазақстан нарығында 200-ден астам француз кәсіпорны бар. Алпауыт компаниялардың арасында Total, Alstom, Danone, Visat, Airbus кәсіпорындары мен мұндалайды. Кездесуде президент перспективті бағыттарды атады. Қазір Франция уранға мұқтаж, ал Қазақстанда шикізаттың бай қоры бар. Еуропа одағына мұнай және уран жеткізуші ел ретінде Францияның энергетикалық дербестігін одан әрі қолдауға дайынбыз. Біз Қазақстанда француз өнеркәсібінің өкілдері көбірек болған қалаймыз. Өйткені олар отандық өндіріске озық технологиялар әкеледі. Еліміз әлемдегі ең ірі уран өндіруші саналады, ал Францияның атом өнеркәсібінде тәжірибесі мол. Сондықтан біз атом қуатын бейбіт мақсатта пайдалану үстінде ынтымақтаса аламыз. Кейінгі кездері Қазақстан энергия көздерін әртараптандыру бағытында белсенді. Осы бағытта ауқымды жобаларды жүзеге асырғысы келетін ірі компаниялардың қатары көбейді. Мәселен, Total Energies компаниясы 1,1 миллиард доллар құйып, қуаттылығы 1 гигаватт болатын жел электр станциясын салуды жоспарлап отыр. Бұл ғана емес, мемлекеттік сапар аясында тағы бір уағдаластықтың орайы туды. Кикок компаниясы және Ассистем компания арасында
меморандумға қол қойдық. Осы меморандумымыздың аты цифрлық, аты көшірмелер, аты туралы, сол аты технологиялар біздің компания енгізу аты туралы аты меморандумға қол қойдық. Ол бізге аты техникалық аты болжамын береді. Диагностикасын береді, сонымен ол біздің өндірістің тиімділігін артады. Кездесуде президент жер қойнауына қатысты қызықты болжаммен бөлісті. Қазақ жерінде жоғары технологиялық өндірістің барлығына қажетті литий, бериллий және тантал сияқты сирек кездесетін үш минералдың мол қоры бар. Өзге шикізат қоры да жеткілікті. Бұл бағытта байланыс орнатуға мүмкіндік мол. Progressive and transparent. 2040 жылға қарай дүние жүзінде аса маңызды шикізатқа сұраныс 4 есе артады. Демек, Қазақстан Франция мен Еуропа өнеркәсібіне сенімді шикізат жеткізушіге айнала алады. Қазіргі кезде біз Еуропа одағының экономикасы үшін өте маңызды 34 шикізат түрінің 19-ын өндіреміз. Бұл санатқа титан, мыс, магний және скандий секілді элементтер кіреді. Кейінгі уақытта қарқынды дамып келе жатқан тағы бір бағыт ауыл шаруашылығы. Қазақстан астық экспорттаушылардың ірі ондығына кіреді. Сыртқы нарыққа 8 миллион тоннадан астам бидай мен 2 миллион тонна ұн шығарамыз. Өнімдер әлемнің 80-ден астам еліне жеткізіледі. Биыл егіннің бітік шығуы нәтижесінде еліміздің астық экспорттау әлеуеті 12 миллион тоннаға дейін артты. Президент саладағы серіктестікті арттыруды ұсынды. Цифрлық трансформация қазірдің өзінде еліміздің экономикалық бәсекеге қабілеттілігін еселеуге мүмкіндік берді. Мақсатымыз Еуразиядағы жетекші IT хабқа айналу. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес 2024 жылы еліміз электрондық үкімет бағытында цифрлық технологияларды енгізу бойынша әлемде 24-ші орын, ал онлайн қызметтер көрсету бойынша 10-ші орын алды. Сапар аясында цифрландыруды дамыту жайлы сөз болды. Екі ел бірлесіп жасанды интеллект мектебін ашпақшы. Жалпы білім саласында уағдаластық көп, екі ел бұл саланы серіктестіктің жаңа бағыты ретінде қарастырады. Главный документ, который мы подписали. Біз франциялық әріптестерімізбен Астанада жаңа білім ордасын салу жөнінде келістік. Бұл біздің балаларға үлкен мүмкіндік береді. Францияға келіп білім алуларына жол ашады. Ал мұндағы оқу деңгейі жоғары. Басқа да уағдаластықтар бар. Еуропа елдерімен бірігіп, IT саласының мамандарын дайын. Қазір жаһан жұрты инвестор тарту үшін жарысып жатыр деуге болады. Себебі инвестиция қаржы ғана емес, қосымша жұмыс орны мен жаңа технология. Шағын және орта кәсіп иелерін елге тарту үшін Франция банктері мен олардың шетелдік серіктестерімен етене жұмыс істеу керек. Қазір бұл бағыттағы жұмыс қарқынды. Ірі компаниялар халықаралық банктермен жұмыс істеуге бейімделген, ал шағын кәсіп үшін бұл қиын. Қасым Жомарт Тоқаев Франция президенті Эммануэль Макронды келесі жылы Қазақстанға мемлекеттік сапармен келуге шақырды. Сондай-ақ, француз кәсіпкерлеріне 2025 жылдың мамыр айында өтетін Астана халықаралық форумына қатысуды ұсынды. Бейзат Аманов, Ержан Қанапияұлы, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен 24KZ Парижден. Мемлекет басшысы EDF компаниясының бас директоры Люк Ремонды қабылдады. Тараптар энергетика саласындағы ынтымақтастықтың жай-жапсарын талқылады. Мемлекет басшысына атом электр станцияларын басқаратын әлемдегі ең ірі компанияның қазіргі қызметі мен жоспары туралы мәлімет берілді. Президент жалпыұлттық референдум нәтижесінде Қазақстан азаматтарының басым бөлігі елдегі алғашқы атом электр станциясының құрылысына қолдау білдіргенін айтты. Француз компаниясы АЭС құрылысына арналған ядролық технологияларды әлеуетті жеткізушілердің қысқа тізіміне енеді. Қасым Жомарт Тоқаев елімізде осы маңызды жобаны жүзеге асырудың ықтимал моделі ретінде халықаралық консорциум құру мүмкіндігі қарастырылып жатқанын атап өтті. Люк Ремон қазатым өнеркәсіп компаниясы мен өзара тиімді серіктестікті жалғастыруға ниетті екенін растады. Сондай-ақ жаңартылатын энергия көздері саласындағы перспективті жобаларды жүзеге асыруға қатысты ой бөлісті. EDF электр қуатын өндірумен және таратумен айналысатын Францияның мемлекеттік компаниясы. Компания әлемде 67 атом реакторын басқарады. Сондай-ақ мемлекет басшысы Орано SA компаниясының президенті Николя Масты қабылдады. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанмен энергетика саласындағы ынтымақтастығын одан әрі дамытуда компанияның әлеуеті зор екеніне назар аударды. Осы ретте аталған серіктестік елімізде жоғары технологияны ілгерілетуге, сонымен қатар Францияны қауіпсіз әрі сенімді табиғи уранмен қамтамасыз етуге мүмкіндік беретінін атап өтті. Орано SA халықаралық ірі өнеркәсіп компаниясы, Франциядағы атом өнеркәсібінің көшбасшысы. Былтыр компанияның кірісі 4,8 миллиард евроны құрады. Францияға мемлекеттік сапары барысында Қасым Жомарт Тоқаев CME CGM компаниясының президенті
Родольф Саатты қабылдады. Кездесуде тараптар Қазақстанның көлік логистика кешенін дамыту жайын талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің географиялық тұрғыдан ұтымды орналасуы, шығыс, батыс, оңтүстік, солтүстік көлік бағыттарын дамытуда негізгі рөл атқаратынына тоқталды. Жүк тасымалының көлемін арттыру мақсатында әлемнің ірі компанияларымен бірге инвестиция тарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мемлекет басшысы өңірлік штаб-пәтері Алматы қаласында орналасқан CMA CGM компаниясымен ұзақ мерзімді серіктестікті одан әрі нығайтуға ниетті екенін жеткізді. Кездесуде Транскаспий халықаралық көлік бағыты аясында өзара іс-қимыл жасау, Ақтау теңіз портының логистикалық инфрақұрылымына инвестиция тарту, сондай-ақ Каспий теңізіндегі айлақтарға арналған жүк кемелерін құрастыру мәселелеріне баса мән берілді. Кәсіпорынның негізі 1978 жылы қаланған. Францияда жүк кемелерін құрастыратын әлемдегі ең ірі компаниялардың бірі саналады. Кәсіпорынның 160 елді қамтитын жаһандық желісі бар. Қош келдіңіз, құрметті серіктес, құрметті дос. Франция президенті Макрон X әлеуметтік желісінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік сапары жайында осындай жазба қалдырды. Тағы Франция басшысы осы сапармен Қазақстан мен Францияны, қазақстандықтар мен француздарды біріктіретін терең достықты да атап өтті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев та Франция сапары туралы пікір білдірді. Францияға мемлекеттік сапарым кезінде көрсетілген ыстық ықыласқа ерекше тәнті болдым. Мазмұнды келіссөздердің қорытындыларын жоғары бағалаймын. Маған және барша Қазақстан халқына білдірген құрметі үшін президент Макронға шынайы алғысымды айтамын. Франция көшбасшысын келер жылы Қазақстанға мемлекеттік сапармен келуге шақырдым деп жазды мемлекет басшысы өзінің X әлеуметтік парақшасында. Қасым Жомарт Тоқаев құрметіне орай Франция президенті Элисей сарайында мемлекеттік қабылдау өткізді. Қазақ басшысы Эммануэль Макрон мен оның зайыбы Бриджит Макронға қазақ делегациясына ерекше қонақжайлылық көрсеткені және достық пейілдер үшін ризашылық білдірді. Мемлекеттік қабылдауға Францияның үкімет мүшелері, белгілі саясаткерлер, іскерлік топ, ғылым және дипломатия өкілдері шақырылды. Шарада екі елдің көрнекті мәдениет және спорт қайраткерлері де бой көрсетті. Ал салтанатты кеш соңында Эммануэль Макрон Қасым Жомарт Тоқаевқа үстел теннисінен Париж олимпиадасының қола жүлдегері Алексис Лебренді таныстырды. Осылайша президент Қасым Жомарт Тоқаевтың ауқымды мемлекеттік сапары аяқталды. Мемлекет басшысын Орлы әуежайында ресми шығарып салу рәсімі өтті. Ұшу алаңында құрмет қарауылы сап түзеп, екі елдің әнұрандары шырқалды. Шығарып салушылар қатарында Францияның қарулы күштер министрі Себастьян Лекарнью мен басқа да лауазымды тұлғалар болды. Енді Ақшқа ойысайық, Ақштың 47 штаты мен 3 аймақтың бас прокурорлары сайлау нәтижесі қандай болса да, оны сабырмен қабылдауға шақырды. Біз сайлау нәтижелеріне байланысты кез келген зорлық-зомбылық әрекетін айыптаймыз делінген үндеуде. Биліктің бейбіт түрде берілуі ел тұрақтылығының негізінде жатқан заң үстемдігінің және дәстүрінің дәлелі. Бас прокурор ретінде біз қоғамды қорғауға және демократиялық қағидаттарды сақтауға қатысты міндеттемелерімізді растаймыз деп көрсетілген құжатта. Оған тек Индиана, Монтана және Техас штаттарының бас прокурорлары қол қоймаған, Мичиган шенеуніктері штат аумағында шеру өтуі мүмкін деп қауіптеніп отыр. Және басқа да штаттарда шағын қақтығыстардың туындау мүмкіндігі бар деп хабарлады The Washington Post газеті. Мичиганның мемлекеттік хатшысы Джоселин Бенсонның сөзіне сілтеме жасап. Бүгін Ақшта жерлікті уақыт бойынша таңғы 6 мен 9 аралығында сайлау учаскелері ашылды. Әртүрлі уақыт белдеуіне сәйкес кей штаттарда 11 мен 16 аралығында жұмысқа кірісті. Ал президенттік доданың нәтижесіне ауыспалы 7 штаттағы сайлаушылардың таңдауы әсер етеді. Президент болу үшін кандидат 538 сайлаушының кемінде 270 дауысын жинау керек. Әріптесім Әсия Нұрлыбаева толығырақ баяндайды.
Әлем көз тіккен Америкадағы сайлау күні де келіп жетті. Бұған дейін 70 миллионнан астам америкалық мерзімінен бұрын дауыс берсе, бүгін халықтың басым бөлігі алдағы 4 жылдағы ақыштың көшбасшысын таңдайды. Бірақ тұрғындардың көбі өз үміткеріне дауыс бергенімен кандидат жеңіске жетпеуі мүмкін. Өйткені сайлау тағдырын жеті ауытқымалы штаттардағы таңдаушылар шешеді. Негізгі штаттарға Пенсильвания, Солтүстік Каролина, Джорджия, Мичиган, Аризона, Висконсин және Невада жатады. Сайлауда басым түсу үшін кандидат 538 таңдаушының кемінде 270 дауысын жинауы керек. Бұл штаттардағы сайлау учаскелері шығыс уақыты бойынша кешкі 7-ден 10-ға дейін жабылады. Ал дауыс санау бірнеше сағаттан соң басталады. Бұл процесс тіпті бірнеше күнге созылуы мүмкін. CNN мәліметіне сәйкес науқан нәтижесі сәрсенбіден кейін ғана белгілі болады. Әдетте дауыс саны Джорджия штатында бірінші болып жарияланады. Мұнан соң нәтижені хабарлау Солтүстік Каролинада таң ауа сағат 4-те белгілі болады. Ал Невадада дауыс саны бірнеше күннен кейін анықталады. Мұнан соң Пенсильвания, Мичиганда нәтиже шығады. Ақырғы штат Висконсин. Бұл штатта сайлау учаскелерінің қызметкерлері науқанға дейін бюллетен өңдеуді бастай алмайды. Кейінгі бірнеше күнде қос үміткер Камала Харрис пен Дональд Трамп әр дауыс маңызды саналатын негізгі ауытқымалы штаттарда халықпен кездесіп жүр. Камала Солтүстік Каролинада халықпен кездесуінде жергілікті жұртқа үйіп төгіп уәде беріп, өзін барынша қолдауға шақырды. Мен президент атанған күннен бастап әрқайсыңыз менің назарымда боласыздар. Мен 100 миллионнан астам америкалыққа салық жеңілдіктерін ұсынам. Азық-түлік бағасын корпоративті көтеруге тыйым салып, баспаналы мүмкіндігін арттырам. Ал Трамп болса, Невададағы кездесуде халыққа құлақ қағыс қылып, қолдау көрсетуін сұрады. Осылайша ол испан тілді тұрғындардың да басым дауысына ие болуды көздеп отыр. Мен 50 штатта жеңіске жеттім. Ойлаңызшы, бір емес, бақанда 50 штат іле шала ағы басшысы болып тағайындалдым. Мұнан кейін екінші рет тағы жеңдік. Енді осы қадамды үшінші рет жасауға тура келеді. Бірақ мұны мен жалғыз емес, бәріміз бірге жасаймыз. Бұл Америка тарихындағы ең маңызды оқиға болады. Осылай болатынына кәміл сенем. 538 ұлттық сауалнама жүйесінің мәліметі бойынша Харрис Трамптан сәл озық тұр. Дегенмен Трамп та кей штаттарда басым дауысқа ие. Ал қай үміткердің бағы жанатыны бүгінгі сайлаудан кейін белгілі болады. Әсия Нұрлыбаева, 24 кейзет. Ақштағы президент сайлауындағы басты тақырыптың бірі таяу шығыстағы дағдарыс. Қос үміткер вице-президент Камала Харрис пен экс-президент Дональд Трамп араб және еврей ұлтының өкілдері көп тұратын Мичиган және Пенсильвания штаттарындағы сайлаушылардың қолдау үшін белсене күресті. Олардың дауысы сайлау нәтижесіне елеулі әсер етуі мүмкін. Арғысын Ернат Рахметтола толықтырады. Камала Харрис 200 мың тек араб америкалық тұратын Мичигандағы сайлауалды кездесуінде Израильдің Газадағы Хамаспен және Ливандағы Хезболамен қақтығысынан қаза тапқан бейбіт тұрғындардың рухын еске алып сөйледі. Биылғы жыл қиын болды. Газадағы қырғын мен қираудың ауқымы және Ливандағы бейбіт тұрғындардың қазасы мен бордай тозып бас сауғалап қашуы жағдайды ауырлатты. Мен президент ретінде Газадағы соғысты тоқтату, тұтқындарды үйіне қайтару, Израильді қауіпсіз қылу, Палестина халқының өз қадір-қасиетін сезіну, бостандығын, қауіпсіздігі мен өз бірегейлігін айқындау үшін қолымнан келгеннің бәрін жасаймын. Ал Дональд Трамптың ойы басқаша, ол Джо Байденнің кезінде соғыстың көбейгенін алға тартады. Трамп Ақ үйде Байденнің орнында отырғанымда ешқандай жанжал болмайтын еді дейді. Ол осы жолы президент болып сайланса, қарулы қақтығысты тоқтатуға уәде берді. Трамп Харрис билік тізгінін қолға алса, тіпті үшінші дүниежүзілік соғыс басталып кетуі мүмкін деп ескерткен. Мен жұмысшыларымызды, жұмыс орындарын, шекарамызды, отбасыларымызды, балаларымыздың ең бай және ең күшті елде өмір сүру құқығын қорғаймын. Камала Харрис те тегі араб америкалықтардың, мұсылмандардың дауысын алғысы келеді. Бірақ оларға салсақ, біз қақтығысты қолдауымыз керек. Иран мен Иракқа шабуыл жасауымыз қажет. Олар бәрімен соғысуды қалайды. Бұл ақымақтық. Осының алдында The National басылымы сауалнама жүргізген. Оған қатысқандардың 46% таяу шығыстағы қақтығысты реттеуге Дональд Трамптың мүмкіндігі мол деп жауап берген. Бұл тұрғыда Камала Харриске сенетіндердің үлесі Трамптан аздау 41%. Ернат Рахметолла, Болат Абдуллин, 24 кезет. Түркия Қырғызстанның 62,3 миллион доллар сыртқы қарызын кешірді. Бұл туралы Қырғызстан президенті Садыр Жапаров, Түркия басшысы Режеп Тайып Ердоғанмен келіссөздер қорытындысы бойынша өткен
баспасөз мәслихатында хабарлады. Түркия мындай қадамға жасыл экономика жобаларын жүзеге асыру мақсатында барған. Айта кетейік, Түркия президенті кеше мемлекеттік сапармен Қырғыз еліне барды. 6 қарашада Ердоған түркі мемлекеттері ұйымының саммитіне қатысады. Енді өзімізге оралайық. Атырау облысының Ресеймен шекарадағы Құрманғазы өткізу бекетінде 15 шақырымдық көлік кептелісі пайда болды. Шекарада 300-дей ауыр жүк көлігі шоғырланып қалған. Бұған Атырау-Астрахан автомагистралы арқылы Орталық Азиядан және Ақтау портынан жүк көліктерінің ағыла бастауы себеп. Шекара қызметі мен мемлекеттік кірістер комитетінің тексеру бекеттері оларды рәсімдеп үлгере алмай жатыр. Бұрын тәулігіне кемі 200 ауыр жүк көлігі өтетін болса, қазір оның легі 2 есе артқан. Осыған орай кірістер департаментінен бұрынғы 10 қызметкерге көмекке тағы 4 маман жіберілді. Сонымен қатар шекара бекетінің көлік өткізу мүмкіндігін арттыру үшін қосымша жолақтар салу қажет дейді мамандар. Мемлекеттік кірістер органының тарапынан және шекара қызметі тарапынан көлік министрлігіне хаттар жолданды. Себебі өткізу пунктінің расширение жасау жөнінде. Ресейге қарай 2 жолақ болып тұр, бері қарай 2 жолақ. Сондықтан басқа пункттерде мысалы 4 жолақтан да бар, ол да себеп болуы мүмкін. Жолаушылар тасымалдау қызметінде монополия пайда болуы мүмкін. Осылай деген кәсіпкерлер салаға өзін-өзі реттеу жүйесін енгізуге қатысты заң жобасының жан-жақты пысықталмаған алға тартты. Айтуларынша, бәсекелестік жойылып, қызмет бағасы шарықтап кетуі ықтимал. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасында өткен дөңгелек үстелде түрлі ұсыныс пікірлер айтылды. Мәжіліс жолаушыларды автомобильмен тасымалдау саласындағы кейбір мемлекеттік функцияларды өзін-өзі реттеуге беру туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Сыроға бүкіл агрегаторлар бәрі қосылса, онда үлкен қауіп бар, монополия болып кетеді. Монополия болғанда бір ішіндегі кереметі бәрін сатып алу мүмкін. Ол сатып алса, онда бағанды өзі қояды, адамды алам ба, алмайым ба, кімді берем, кімге бермейм деген бәрі өзінен шешіледі. Ол сонда қауіп болады, сонда жүргізудің бағасы да өседі, бәр жерін бағасы өседі, комиссия да өседі, онда ешкімге жақсы болмайды одан. Ақпараттық диспетчерлік қызмет көрсететін кәсіпкерлік субъектілері және автовокзал автостанцияларының қызметін көрсететін субъектілердің осы заң жобасына қатысты өзінің ұстанымдары бар. Яғни келіспеушіліктер болса, осы келіспеушіліктердің қандай шешімі, қандай жолдармен жүргізуге болатынын біз енді осы мәмілені шешу мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Алматыда күші 3 балдық жер сілкінісі болды. Дүмпудің ошағы қаладан шығыс бағытта 33 шақырым жерде орналасты. Эпицентрге жақын жатқан Есік және Талғар қаласында жер сілкінісінің күші 4 балға жетті. Осыған байланысты талғарлық оқушылар қашықтан оқуға ауыстырылды. Балабақша меңгерушілерінің айтуынша, ата-аналардың көбі балаларын алып кеткен. Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері неліктен дабыл жүйесінің іске қосылмағанын түсіндірді. Жер тура сағат 10-да сілкінді. Алматыда магнитудасы 3 балл болса, мегаполис маңындағы Талғар мен Есік қалаларында 4 баллға жетті. Екеуі де Алматы облысына қарайды. Талғардың өзінде 65 мыңнан астам халық тұрады. Шаһар тау етегінде орналасқан. 2 баллға дейінгі жер сілкіністері болып тұрады, бірақ оны ешкім байқай бермейді дейді мамандар. Бұл жолы жер тербелісі анық сезілген. Қатты дірілдеді. Мен ойладым, бірдеңе атылған шығар деп көшеге шығып, былай-былай қарадым. Үйді қарадым, бәрі орынды. Сөйттер өргеннен кейін білдім, что землетрясение болған. Кішкене қорқып қалдық. Біз үйді болдық, жер сілкіністі. Нормально, 4 балл болды ғой. Көршілер шығып кетті ғой, олардың кішкентай балалары бар ғой. Жер сілкінген кезде біз кабинетте болдық, и сосын сразу бізде дабылды қақты да, жүгіріп шыққан кезімізде бізді тұрғызып қойып айтты. Жайлап курткаларыңды алып қайта беріңдер деп курткаларымыз шығарып берді, сосын біз қайттық. Сабақтан қайтып кеттік. Жер сілкінісінен кейін Талғардағы барлық білім мекемелері бірден сақтық шараларына көшкен. Оқушылардың барлығы қауіпсіз жерге шығарылды. Қалада барлығы 10 мектеп бар. Онда 12500-ден астам бала оқиды. Ата-аналарда алаңдаушылық туғызды бұл жағдай. Сол себепті ата-аналардың өтінішімен біз түстен кейінгі жаңағы сабақтарды онлайн форматта ұйымдастырып, оқушыларды жаңағы үйлеріне қайтардық. Бұл тек бүгінге ғана.
Кас селден коргоо мекемеси таудагы сел каупу жүрүү мүмкүн жерлерге мониторинг жүргүзген. Ондагы гидротехникалык нысандар калыпты деп бага берип отур. Алматылык төтөнчө жагдайлар департаменти де алаңдауга негиз жок экенин кабарлат. Мамандар жыршылыкка бүгүн дабыл жүйөсүнүн не себепти иске кошулмаганын түшүндүрдү. Басалер деген жүйө быйыл гана енгизилди. Сел бродкаст технологиясы аркылуу жедел халкка жаңа SMS-сиз не жедел жаңа системанын жаңа телефонун өзүнө жаңа хабардар жибере алатын жүйө. Эгер 5.5 магнитуда жер силкинисі боло алган жагдайда биздин жүйөбүз масалерге автоматтуу түрдө жаңа сигнал жиберип, халкка жаңа тез арада жаңа акпарат жететин болот. Алматы мен Алматы облысындагы ғимараттарға тексеру жүргізген мамандар ешқандай нысанның бүлінбегенін айтты. Зардап шеккен адамдар жоқ. Бүгін 112 желісіне жарты сағаттың ішінде 100-ден астам алматылықтан ақпараттық сипаттағы қоңырау түскен. Қарлығаш Қайпекова, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматыдан. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.